Ақтөбеде қоғамдық көлік ақысы қымбаттайды. 15 мамырдан бастап қала ішіндегі автобустардың бағасы 150 теңгеден болмақ. Ал 80 теңгеден немесе әлеуметтік топ үшін белгіленген 60-40 теңге төлеу үшін арнайы карта сатып алу керек болады. Құны 450 теңгелік жолаушылар картасы 4 санатқа бөлінген. Бұған дейінгі жол ақысына сәйкес 80 теңгелік зейнеткерлердің, 60 теңгелік мектеп оқушыларына арналған, 40 теңгелік және бірінші, екінші топ мүгедектерінің тегін картасы бар. Ал егер бұлардың бірі де болмаса, әзірше қолма-қол ақшамен 80 теңге төлеуге болады. Алайда бұл тек мамыр айының 15-ine дейін сақталады. Одан кейін картасыз жолаушылар 150 теңге төлеуге міндетті болмақ. Бұл не үшін қажет? Ақша қаражатын ағынын барынша ашық ету үшін, сонымен қатар жол жүру ақысын төлеудің электрондық жүйесіне көшу жолаушылар тасымалы қызметін жақсартуға және жолаушылар ағынын дәл анықтауға мүмкіндік береді. Жол ақысын жергілікті мәслихат 2018 жылы 80 теңге деп бекіткен еді. Сол кезде депутаттар алдында сөз алған тасымалдаушы компания өкілдері жаңа автобустар сатып алып, электрондық төлем жүйесін енгіземіз деп ант су ішкен. Алайда 3 жылдан астам уақыт өткеніне қарамастан, қызмет көрсету сапасы оңала қойған жоқ. Сондықтан бұл жолда өзгерістердің болатынына тұрғындар сенімсіздікпен қарайды. Сенбеймін, өзгеріс болатын болса осы уақытқа дейін болар еді ғой. Жақсарады деп ойламаймын. Өзімнің жеке пікірім. Өйткені біз жұмысқа қатынаймыз таңертең. 50 минут жүреді. Мысалы. Аяғымыз тоңып, тоңып барамыз ғой, автобустың іші деген қарамыз. Көп күтем, жарты сағат күтем, мол күтем. Жүріп болмайды, 45. Бір сағатта бір жүремін, жарты сағат деп айта береді. Автобустардың санын көбейтсе маршруттарда мүмкін жақсарар жағдай. Мені құн көтерсе санымды көтереді шығар. Ондай ештеңе болмайды ол. Сол барайғы қалыпты солай қалады ғой. Просто халыққа кішкене қиындау ғой. Қалтасы көтермейді халықтың. Бұған дейін Елорда мен Алматы, Атырау мен Семей қалаларында жүзеге асырылған жүйе Ақтөбеде сәуір айының 7-сінен бастап қолданысқа енеді. Егер біздің жүйе бойынша істемей қалса, немесе кондукторлар және водительдер жайлы өшіріп тастаған болса, онда 150 теңге төлемей тегін түсіп кетуіне болады. Егер қолында осындай карталар болса. Қазір қаладағы барлық автобусқа стационарлы есептеу құрылғылары орнатылып жатыр. Қолма-қол қаржы жинамау үшін жүргізушілер мен кондукторлар да бақылауға алынады. Мансұр Исхожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе, Хабар 24.